Жаңа оқу жылында Петропавлдағы бірінші гимназияда 906 оқушы білім алмақ. Оның 129-ы бұл алғаш рет бірінші сыныпқа барғандар. Білім күні оқу ордасында алғашқы қоңырау соғылып, салтанатты жиын өтті. Жаңа оқу жылында Петропавл қаласындағы нөмірі бірінші гимназия табалдырған алғаш рет 129 бала аттап отыр. Бұл білім ордасында бұл 5 бірінші сынып ашылған. Алғашқы қоңырау салтанатында бүлдіршіндерді мектеп директоры мен оқушылары құттықтап, ізгі тілектерін жолдады. Дорогие мои, маленькие гимназисты. Бұл мектебімізге жаңа буын, жаңа жас қосылып отыр. 5 бірінші сынып біздің мектеп оқушылары қатарын толықтырды. Сіздерге оқуды жақсы оқып, үлгілі болуларыңызға тілектеспін. Мен 7 жастамын. Бүгін бірінші сынып оқушысы атанып отырмын. Оқып білім алғым келеді. Жалпы бұл білім ордасына 906 оқушы барып отыр. Оның 31-і 11-ші сынып оқушылары. Аяулым Жолмұқанова, Аида Ермекова, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.